өзіңде осы олды қойып көтеремін мен байқамай. Иә, так, Ашем, сіз? Екі Ашем. Екі Ашем қосылды. Қазір өлең айтасың, айтысасың мына қызбен. Дайысың ба? Ал, ардақты ағайындар, айтыс тамашалайық. Бала сенің туып өшкен пәлен жердің. Тойына газелменен әрем келдім. Той дегенде голову потеряю. Бәріңе басым дейіп, сәлем бердім. Игагай. Армысың орыс қызы Кристина. Ренжімесең тамағында бір ескейді. Желбезектен бас салып бір ескесем. Жігітің агиді ұстап тиіспей ма? Игагай. Мен казакпын, если что, атам казак. Орыс деп отырғаным чозар назак. Алтайдың бөктерінде туып өстім. Ол жақтың табиғаты қандай ғажап, агигагай. Әкем казак болғанмен шешем орыс. Поэтому у меня такой голос. Алтайдың бөктерінде туып өстім. Қазақстан болды маған құтты қоныс, агигагай. Ей халқым құлағыңды бұрып отыр. Кристина ішінен тынып отыр. Намек тастап көзін қысып күліп қояды. Жемей тойлап ана маған сынып отыр. Игагай. Бірлік болсын елімде, бірлік болсын әлемде. Аман бол халқым, биле. Эта песня посвящается Кристине. Носа, бір жүз бұрап қоса, өзімменен бірге, әкедермен сені қоса. Бара, бері, бара, либо бара, бері. Опа, стайл. За тебя колым отдам, добру свою продам. Пусть сдохнет 100 коров, лишь бы я был жив-здоров. Шапала қошеметтен соқпайық. Құрметті қонақтар, енді сіздердің айқай-шуларыңыздан білетін боламыз. Тұрыңдар. Бүкіл сценарийді құрттыңыз ау. Сіздердің шапалақтарыңызбен Көркем және Мейрамгүл. Молодец. Көркем, ол саған. Ойбай, әке, ол неге ғой, сен ғой, неге. Рахмет. Байқамай, кималжыздан